Армыстар қадырлы көрермендер, эфирде Қарашығанақ арнасының жаңалықтар қызметі алдымен аңдатпа. Александров ауылдық округінде әкімнің есепті кездесуі өтті. Приорал ауылдық округінде есепті кездесуі өткізілді. Біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Ауыл әкімдері мен аудан әкімінің тұрғындар алдындағы есептік кездесуі жалпы халықтың әл-ауқатын жақсарту жолында жасалатын жоспарлы жұмыстарды саралап, тұрғындардың өтініш шағымына құлақ түретін алаңға айналып отыр. Аудан орталығынан шалғай жатқан ауылдық округтерде өткен жиында тұрғындар қандай сұрақтарға жауап іздеді? Толығырақ келесі бейнематериалымызда. Александров ауылдық округі аудан орталығынан шалғай жатырған ауылдық округтердің бірі. Басқа ауылдық округтерде көтерілген тұрғындар сауалынан бөлек, жиналғандардың да басқа да сұрақтарына жауап ізделді. Олардың қатарында электр желісінің нашарлығы, қожалықтарға жер телімдерін беру, мемлекеттен берілетін субсидия, бағдарламалар жайы. Барлық ауылдық округтерде айтылып келе жатырған Қазақтелеком акционерлік қоғамының жұмысының нашарлығы тағысын тағы. В настоящее время, то есть с 1 января 2019 года, мы пригласили на работу из города Уральск молодого семейного специалиста. Дәл қазіргі сәтте 2019 жылдың 1-ші қаңтарынан бастап, біздің ауылымызға Орал қаласынан дәрігер маманды шақыртып жатақханадан орын бердік. Бұл мәселе шешімін тапты. Ауылдық медициналық пункте бір жедел жәрдем көлігі бар. Аяқ астынан қатты ауырып қалғандарды аудан орталығына жеткізеді. Қоғамдық тәртіпті қадағалап, құқық бұзушылықтың алдын алу үшін Бөрлі аудандық ішкі істер бөлімінің жергілікті полициясына қарасты учаскелік полицей жұмыс жасауда. 2018 жылдың 12 айында 6 қылмыс орын алды. Олардың барлығы да ұрлық болып отыр. Жасалған қылмыстардың 5-еуі ашылса, 1-еуі солай қалды. 34 адам әкімшілік жазаға тартылды. Осылай деп өз баяндамасын жасаған ауылдық округ әкімі ауылда жасалатын жұмыстарды баян етті. Аудан әкімі Санжар Алиев аудан көлемінде атқарылатын жұмыстарға тоқталып, Александров ауылдық округіне тікелей қатысты сұрақтарға да жауап берді. Ал ауыл халқы келген әр мемлекеттік мекеменің бөлім басшыларына сұрақтарын қойып өз жауаптарын алды. Біздер осы ауылдың тұрғынымыз, мен өзімде 20 жылдан бері осында тұрып отырмын. Сізге қояйын деп тұрған сұрағымыз, мына бізде қысқы уақытта жаңағы жол ашу мәселесі қиындау болып тұр. Жаңа дейтін бораннан кейін мына төртінші күн дегенде тек ашылды мына жол дейтін біздерде. Былай қарағанда алыстау жол, енді қазір дұрысталды, талай жерден асфальт келді, мына ауылдан шығу қиындау болып тұр. Сосын ауырып қалса, например, болмайды. Кешегі мына екі күн боранда тек ведущий нелер жеңіл машиналар шыға алмай, өзіміздің күштерімізбен жайлап шығардық. Кім трактормен, кім жаңағы нива машиналары бар солармен. Ал сол жағынан сіз дейтін қандай да болса бізге көмек көрсетуін сұраймын. Бізге қиын шығу. Сосын бізге көр дейтін үлкен кісілер, ауырып қалса алып бару қиын, жалғыз медсестра деген, одан сізде жақында келіп жатқан жас бала, жас қыз бала жұмысына не қылып отыр. Соған сіз жауап берсеңіз, сосын басқа сұрағымды қоямын. 2017-18 жылдары осы мына аудандық жолдарды күтіп ұстау бойынша негізінен ауыл округтерге қаражат бөлініп, сол кісілер өздері атқарған. Биыл 2019 жылдың 1-ші қаңтарынан бастап сол қаражатты аудандық жолдарды күтіп ұстауды біздің бөлімге жүктеді. Біздер қазір конкурс ойнатып жатырмыз. 8-ші қаңтар күні конкурсымыз ашылды, декабрьде бастадық. Енді қазір ол конкурс біткенше сіздердің жолдарыңызды біреу қарау керек. Сол үшін бізде перечень закупаем работы и услуг бар. Сол бойынша біз келісім шартқа отырдық. Батыс Али Агро, өздеріңіз білесіздер, мына биылғы қар қалың түсіп жатыр. Осы жаңа жылдан бері қарай уже екі рет қатты боран болды. Бірінші жаңа жылдан кейін біздер осында жетінші қаңтар күні келіп бір тазалап кетті. Кеше екінші рет келіп жатыр Касымцов, мына Батыс Али Агроны тазалап жатыр. Енді осы қаңтар айының аяғына дейін толығымен шешіледі. Бізде 4 заявка бар. Олардың техниканың дұрыстығын, спецификацияға сәйкес келетін тексеріп жатырмыз. Қазіргі таңда ол бір күнде жұмыс емес, бір жұмадай уақыт керек. Соны еткеннен кейін мердігер компанияны анықтаймыз. Содан кейін сіздерге уақыт кетеді жатырмыз. Жиналған тұрғындар алдағы күндерден жақсы жаңалықтар мен игі істер жалғасын табар деген үмітпен үйлеріне тарқасты. Өтепберген Қарасай, Тимур Төлепбергенов, Азамат Бабагужиев, Қарашығанақ телеарнасы.
Елбасының жарлығына сәйкес Приорал ауылдық округының әкімінің есеп беру кездесу өтті. Есепті кездесуге аудан әкімі Санжар Алиев, аудан әкімінің орынбасарлары, депутаттар, мемлекеттік және құқық қорғау органдарының басшылары қатысты. Өткен жылғы есептік кездесуде үш тапсырма берілген болатын. Приорал ауылдық округінде өткен есептік кездесуде техникалық сумен қамту, ауыл ішілік жолдарды жөндеу, интернетке қосу. Бүгінде осы ауылдың интернеттің болмауына байланысты компьютермен жабдықтау мәселесі де сол күйінде тұр. Бұл туралы Приорал ауылдық округі әкімінің міндетін атқарушы Айсара Мақсұтова халықпен есептік кездесу барысында баяндады. Өткен жылы ауыл ішінде жол белгілерін орнату, зиянкестерді улау, жолды ұстау, санитарлық тазалау жұмыстары жүргізілген. Население сельского округа по состоянию на 1 января 2019 года составляет... Селолық округте бүгінде 1381 адам мекен етеді. 466 аула болса, соның ішінде 233 қосалқы шаруашылық. Ауылда 9 шаруа қожалығы және бір жауапкершілігі шектеулі серіктестік жұмыс жасайды. Мал басы 1156. 2019 жылы ауыл ішінде санитарлық тазарту, абаттандыру, фельдшерлік амбулаториялық пункт құрылысын салу, саябақты жөндеу, балалар алаңы мен трит-воркаут орналастыру, жолды жөндеу жұмыстары жоспарланып отыр. Есептік кездесуге келген жұртшылық өзге де сауалдарды жолдады. Соның ішінде ресеймен шектесетін елді мекен тұрғындары құқықтарының шектелгенін де айтты. Шекараны кесіп өту үлкен мәселеге айналды деді. Живет от Урала 100 метров, он не может пойти посидеть с удочкой, воздухом подышать. Ехать в Чингерлау, это мыслимо или немыслимо, за 150 километров. Почему отменили у нас сейчас все уколы, там первую помощь оказать? Не могут наши врачи, мы должны системку ехать ставить в Аксай. Больные люди, дети болеют, которые с температурой отправляют в Аксай. Кто это запретил вообще вот это вот отменить, помощь оказывать? Ауылда интернетке қосу жұмыстары биылғы жылдың бірінші жартыжылдығында қолға алынбақ. Республикалық трансферт есебінен басты жолдарды жөндеу алдағы күннің еншісінде. Сонымен қатар үстіміздегі жылы аудан бойынша Жарсуат, Приорал, Қанай ауылдық округтерінде жолдарды жөндеуге аудан бюджетінен қаржы бөлінбек. Есептік жиында алдағы жоспарлармен бөліскен аудан әкімі Санжар Алиев көтерілген мәселелердің барлығына мән беріліп, шешу жолдарын қарастыратынын жеткізді. Большая опора у нас крестьянских хозяйств, ТО, который вот... Біздің басты тірегіміз шаруа қожалықтары, жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. Ауылды түлетуге күш салатын бірден бір ауыл шаруашылық саласы. Айта кету керек, соңғы жылдары шаруа қожалықтар жанданып, дәнді дақыл, жеміс жидектер еге бастады. Биылғы өнім жақсы болды. Жастарды туған жерді түлетуге шақырамын. Жұмыс істеп, ауылдың өсіп өркендеуіне, құтты мекенге айналуына үлес қосса. Жайнагүл Жеңісқызы, Тимур Төлепбергенов, Азамат Бабақожиев, Қарашығанақ арнасы. Осымен біздің бүгінгі бағдарламамыз аяқталды. Мен сіздермен қоштасамын. Эфирде кездескенше, сау саламатта болыңыздар.